Аңқасы кепкен аумақтарға су келсе, мал басын көбейтіп, ауыл шаруашылық мақсаттағы 100 000 гектар жерді тиімді пайдалануға мүмкіндік туар еді. Ауылдағы ағайынның арманы осы. Осыны мақсат тұтқан Батыс Қазақстан облысы өңірдегі барлық суландыру жүйелерін қалпына келтіруге кірісті. Алқаптарда тіршілік нәрімен қамтамасыз ететін 65 канал мен су қоймасына түгендеу жасап, тиісті құжаттарын дайындауға биыл 92 миллион теңге бөлінді. Сол өңірдегі тілшіміз баяндасын. Мемлекет басшысының ирригациялық құрылымдарды қалпына келтіру туралы тапсырмасына орай өңірде ауқымды жұмыстар басталды. Мәселен, Сырым ауданындағы Аңқаты өзені су қоймасы жарты ғасыр бұрын іске қосылыпты. Содан бері жөні түзу жөндеу көрмегендіктен қазір жарамсыз күйде. Дегенмен қалпына келген қақпалардан судың шапшып ағар кезі алыс емес. Құрылысты жергілікті мердігер кәсіпорын қолға алған. Қақаған қара суықты елемеген техникалар канал түбін қазуға кірісіп кетті. Жөндеу жұмыстарының жобалық сметасын жасауға 3,5 миллион теңге жұмсалды. Егер біз көктемге дейін жұмысты бітіретін болсақ, қақпалардың бәрін жаңартамыз. Сонда бұл жерге 6,5 миллион куб суды жинайтын боламыз. Сонда 1000 гектар жерді суармалы жер пайда болады. Оған біздің шаруа қожалықтарымыз құс фабрикасын шаруашылығын ашуға, сонымен қатар балық шаруашылығын қайта қалпына келтіруге, сонымен бірге бордақылау кешенін біз осы жерде ашатын боламыз. Осы ауданға қарасты өлеңті көлдетіп суару жүйесінің де жергілікті тұрғындар үшін маңызы зор. Бұл жердегі су өткізгіш бөгет 1935 жылы салынған. Нысанды қалпына келтірген жағдайда ауылымыз бір кездегідей сулы нулы мекенге айналар еді дейді тірлігі төрт түлікпен біте қайнасқан ауыл тұрғындары. Қосаға округінің мына главный деген жерінде тұр, көлентінің нағыз мына көлент табанының главный жері мына жер. Осыдан суды бөгіп біздің Қосаға елді мекенінің бүкіл 10 000 гектар жеріне су шығаратын жер. Сонда осындағы 34 қожалықтың көл табанындағы жерлерді шөппен малмен айналысамыз. Енді бізге биылға бөлінген 18 миллион біз толықтай игердік. Тек қана осы бастың негізінде. Бұл жерге су жинап, мына жайылыстардың бәрін, шабындық жайылыстардың бәрін суарады. Ертең ертең су толған кезде шлюз ашып жібереді де, сонда шабындықтарға су барады. Секундына 28 литр өткізеді. 26-28. Сондай есеппен жасалған. Төрт бірдей ауданға тіршілік нәрін жеткізуі тиіс Киров Шежін каналын жаңғырту жұмыстары да қарқынынан тайған жоқ. Сонымен бірге Жаңақала ауданында 20 шақты су қоймасы қалпына келтіріледі. Нәтижесінде ауыл аймақта жайылым көлемі ұлғайып, бау-бақша шаруашылығы өрістемек. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.